Таң хабардан бір ән тыңдамай экран алдынан тұрмайтындарыңызды білеміз. Бүгін де құр қалмайсыздар. Өткені студияда күйші Айбек Бекболсын. Айбек мырза, қош келдіңіз. Алдымен сұхбаттасамыз. Артынша бір тамаша шығарманы тыңдайтын боламыз, е? Қош келдіңіз. Көңіл күй қалай? Жақсы, өте тамаша. Мен негізі домбырашыларға, күйшілерге таң қаламын. Сүйсіне қараймын. Өте стильді жүреді ғой. Иә. Қандай стиль? Көбінегі бұрындары осындай домбыра ұстаған азаматтар тек шапанмен көруші едік, бірақ Әбекеңнің образы әрдайым бір заманауи жаңаланған бейнеде шығады. Осы жақында ғана естідім, бір жас домбырашы бауырымыз айтады дейді, Айбек Бекболсын деген тірім ба деп. Жалпы қазақта, иә, жалпы қазақта құлаққа сіңіп қалған ғой. Күйші десе ақсақал, үлкен шал деп мысалға. Бір жанрларымыз мысалға дамып жатқанда күйіне дамымасқа. Бірінші шілде. Керемет. Домбыра күні болып жарияланды. Керемет. Қалай қабылдадыңыз? Әрине керемет қабылдадық. Енді қазақтың бір жылда неше 160 күн бар ма? Сол 160 күннің бір күні домбыраға жарияланса онда тұрған ештеңе жоқ деп білемін. Әрине ол бар қазақ қуанатындай жаңалық шығар, өйткені нағыз қазақ қазақ емес. Нағыз қазақ домбыра деп ата бабаларымыз айтып кеткен. Сондықтан да керемет жаңалық, керемет. Енді әр жыл сайын бірінші шілде күні міндетті түрде үлкен іс-шаралар өтетін шығар. 100 адам, 500 адам домбыра тартып. Домбыра пати деген сияқты. Иә, ол енді үлкен жаңалық болмай қалды ғой. Иә. Бірақ енді үлкен іс-шаралар өтуіне әбден лайықты ғой, өйткені қазақтың туындылары бар, жаңадан шыққан күйлері бар, ата бабаларымыздың күйі бар. Мысалы үшін осы жолы біз Құдай қаласа бірінші үлкен мерекеде және домбыра күні мен өзімнің жерлестерім шығыс Қазақстан өңірінде жол сапармен жүріп бара жатырмын, үлкен іс-шара болады. Өскемен қаласында сол жаққа шығып бара жатырмын. Жалпы Қазақстанның кез келген түкпір-түкпірінде сол кезде бір күні домбыра күніне үлкен іс-шара болып өтеді. Негізі бұл шілденің алғашқы жексенбісінде атап өтілетін мереке, осы жолы бірінші шілдеге түсіп тұр екен. Негізі сіздің ойыңызша дәл осындай домбыра күні қалай аталып өту керек? Негізгі домбыра күні бір күн 24 сағат қана ғой. 24 сағат бір ақ күн таңертеңнен кешке дейін домбыра тыңдап өтсе оның ешқандай айырма несі жоқ, жаңағы артықшылығы жоқ. Енді мен үшін қалай айтсам болады, міндетті түрде іс-шара кешке концерт болады. Экрандардың бәрінен, хабардан, ұлттық арнадан, басқа да арналардың бәрінен күй туралы, күйдің жанры, күйшілер туралы сұхбаттар болса, болмаса жаңағы дүниеден өтіп кеткен ата бабаларымыздың ұмытылып кеткен күйлер туралы болатын болса өте керемет деп ойлаймын. Радиолардан бәрінен бір күнді домбыраға ақыры арнадық па? Соны толығымен арнап. Елорданың көшелерінде домбыра пати өтіп жатады ғой, көптеген домбырашылармен. Сізді сол жерден көріп қалуымыз мүмкін бе? Барасыз ба негізі домбыра патиға? Өзіңіз ұйымдастырасыз ба? Әлде уақыт бола бермей ма? Қалай қарайсыз жалпы соған? Осы күнге дейін барып көрмеппін, бірақ енді шақырып жатады, енді жаңағы уақыттың несі келмей қалады. Егер қол тиіп жататын болса барамыз. Міндетті түрде осы жолы көріп қалуыңыз мүмкін ғой? Мүмкін. Хабарласқан көрермен бар екен. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіздің есіміңіз? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бұл Қарағандыдан Гүлшара апаларыңыз. Гүлшара апа. Сізге қонаққа қоятын тілегім бар еді, айтатын Айбекке. Мархабат. Жақсы, айтыңыз. Айбекті бұрында да концерттерден көріп жүретінмін. Отбасылар арасында қасиетті домбырасымен өнерін дәріптеп жүреді тәртіппін. Енді мынау келе жатқан бірінші кіші домбырасымен құттықтаймын. Рахмет. Творчество табыс тілеймін. Әмин. Таңғы хабарыңызға мыңда бір рахмет. Әрқашанда осындай кісілермен жүздестіріп отырасыздар. Сіздерге көптен көп рахмет. Сізге де көп рахмет. Көп рахмет. Хабарласып тұрыңыз, тілектеріңізді аямаңыз. Дәл осылай, мысалы бүгін Айбек мырзаға жақсы тілек айтылып жатыр. Негізі Айбек мырзаға сұрақтан гөрі көбінеге осылай тілектер айтылады. Енді домбыраға келсек, осы түсінеміз, енді стильге байланысты домбыра негізі әркімнің өзінің жасатылған домбырасы болады. Сіздің домбыраңыз қай жақта жасатылған? Қалай? Менің домбырам Қазақстандағы ең белгілі, ең мықты шебер деп айтсақ артық емес. Ердос деген аға досымыздың домбырасы арнайы тапсырыспен жасалған. Мына жерді қарасаңыздар, сүйектен А деген әріп, Айбек деген әріп. Одан кейін өзімнің жаңағы
ұсталма ыңғайлы, мына жағыда қолын шапшаң жүгіруге ыңғайлы, таза конкурстарға, таза концерттерге арналған домбыра. Мынау жоғары жағындағы, мынау қара үйдегі батырмалар ше. На батырмалары енді бұны көбісі шатастырып жатады, дұрыс айтасыз, айта кеткені жөн болады. Иә, осы көбінегі қалып отырады, мысалы. Көзіме түсіп отыр да, мысалы үшін, мына жерде көбі шатастырып жатады, электронный домбыра дейді. Бұл электронный домбыра емес, атайын. Бұл кез келген ортаға барғанда микрофонның шнуры жетпей қалады, микрофоны шиқылдап істемей қалады. Соған өз-өзіңе сенімді болу үшін өзіңнің домбыраңа орнатылған микрофоны, иә. Мысалы үшін мен кез келген жерге барғанда неге микрофоның жаман, неге батарейкаң жаман деп жатпаймын. Оған басы ауыртпаймын. Өзім, иә, өзім қосып аламын, болды, өзім дауысын шығарып аламын. А бұны қоспасаңыз, кәдімгі домбыра. Жақсы. Өліп тұр екен. Айбек мырза, қанша домбыраңыз бар өзі? Мен жасыратын ештеңке жоқ, бір ақ домбырам бар. Бір домбыра? Иә. Жасыратын ештеңке жоқ, өйткені бағасы да қымбат шығар домбыраның. Бағасы өзім кезінде Алматы қаласында жүргенде енді тәйтейбасы Роза Рымбаева апамыздың қолынан ұстап алып сахнаға ақырын-ақырын шығып жатқан кезінде астындағы көлігімді сатып осы домбыраны алған болатынмын. Көліктің құнымен бірдей екен домбыраның. Ол кезде енді 5000 доллар деген өте үлкен ақша. Мен үшін, өйткені өзім жас семьямын, жас енді бастап жүрген өнер адамына 5000 доллар деген үлкен ақша. Көрерменіміз бар екен, хабарласып жатқан. Қайырлы таң. Алло. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Таңғы хабар бағдарламасына бүгін жұма күні сәттілік тілейміз. Барша қазақстандықтарға қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң. Мына ертеден Айбек бауырымды көріп қуанып отырмын. Мен өзі Айбектің әрі жерлесі, әрі әртісі болады. Бұл домбыраны сергеткен азамат едім мен де. Бәрекелді. Есіміңіз? Есімім Марат. Марат. Құрақбаев Марат деген кісі боламын. Айбектің жасында шыққан Тарбағатай туралы күйін естіп тыңдап, біз де қуанып қалдық. Айбек бауырым, талабыңа нұржау. Әмин. Осы сұрағым енді осы Тарбағатай күйінің шығу тарихын айтып берсең. Екінші сұрағым, осы алдағы уақытта күйшілік мектеп ашу жоспарыңда бар ма? Біздің балаларымыз бар, сол сендердің ұлдарыңа үйренсе. Көп рахмет. Рахмет. Сұрақ, күйшілік мектеп ашу ойыңызда бар ма? Күйшілік мектеп жалпы жасыратын ештеңке жоқ, көп деген адамдар хабарласады маған. Оның бәрі келеді, қаражатқа түседі жаңағы. Әйтпесе мен осы Астана қаласына шыны керек былтырлары бір ашқым келген еді. Оған өнерге салғым келді, жаңағы бейнетаспам бар, жаңағындай басқа күйлерім бар, өңдеуім бар, концертім бар деген сияқты. Негізі жоспарда бар, жоспарда бар дүние. Жақсы, олай болса, Айбек мырзаға тамаша бір күй тыңдайық. Алдымен бүгінгі викториналық сұрақтың жауабына дұрыс жауап берген, алғаш болып жауап берген жеңімпазды жариялайық. Сонымен біздің жеңімпазымыз Астана қаласының тұрғыны Гүлнар ханым. Гүлнар ханым, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Арнайы қол шатырыңызды алып келсеңіз болады. Кеше Куракава, яғни идея авторы, жапониялық архитектор болатын. Идея авторы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, дәл сол жоспарды жүзеге асырған, идеяны жүзеге асырған Кисю Куракава, жапониялық тамаша архитектор. Гүлнар ханым, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Сыйлығыңызды студиямыздан алып кетуіңізге болады. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін дегіңіз келеді.